Қазақтың заңғар тұлғасы, ұлы жазушы Мұхтар Әуезовтің туғанына 125 жыл. Осыған орай Алматыда халықаралық ғылыми конференция өтті. Әуезов мұрасы және әлемдік өркениет деп аталған іс-шараға алыс жақын шетелдерден ғалымдар мен жазушылар қатысып баяндама оқыды. Басты мақсат Әуезов танудың аясын әлемдік аренаға шығару дейді ұйымдастырушылар. Мұхтар Әуезовтің жастық шағы мен шығармашылық ғұмыры алып шаһар Алматыда өтті. Кемеңгер қаламгер 40 жылға жуық уақыт осы Алматыда тұрды. Бұл жазушының өнегелі еңбек еткен ең жемісті жылдар еді. Оның Қазақстан жазушылар одағында құдіретті үні қалды, бірнеше жоғары оқу орындарында оқыған дәрістер сақталды. Іс-шараға арнайы келген қала әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев оның әдебиет саласындағы ерен еңбегіне ерекше тоқталды. Алматыда Әуезовтің жүрген ізі, қолының таңбасы сіңген үйі ғана қалған жоқ. Ең басы салып кеткен дәстүрі, өшпейтін өнегесі, әлемдік өркениетке үндеп тұратын құдіретті сөзінің рухы сақталды. Халқымыздың рухани киесі болып саналатын Әуезов мұрасы ұлтқа қызмет етудің, руханиятымызды ардақ тұтып, Абай жолынан жаңылмаудың, тарихқа тағзым етіп, келешекке бағдар ұстанудың оқулығы. Абай мен Мұхтар Әуезов шығармашылығы егіз ұғым. Олар әдебиет әлеміндегі миссиясын толық атқарып кетті. Бүгінгі конференцияға шеттен келген арнайы қонақтар екі алып тұлғаға осылай деп баға берді. У нас была одна библиотека. 1950 жылдары біздің ауылда шағын кітапхана болды. Сол кезде ауыл жастары ондағы үш кітапты жарысып оқитынбыз. Олар Тихий Дон, Абай жолы және Замок Броди. Міне осылайша біз Әуезовті бала кезден оқып өстік. Кейіннен ғылым жолына түсіп, әдебиетпен айналысқан кезде де Әуезов шығармашылығы арқылы бағытымызды айқындап отырдық. Бұл оңтүстік Кореядан келген арнайы қонақ соңғы 5 жылдықта қазақ әдебиетіндегі бірнеше поэма мен үздік туындыларды корей тілінде сөйлетіп жүр. Олардың қатарында Абай мен Әуезов те бар. Қазақ әдебиетін корей тіліне аудару жұмыстары менің шығармашылығымдағы ең ауыр кезең деп айтар едім. Себебі екі елдің мәдениеті мен тілі, діні мүлде екі бөлек ұғымдар. Дәстүрімізде сәйкес келмейді. Оның үстіне қазақ тіліндегі сөз мағынасы өте терең екенін аңғардым. Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты соңғы жылдары қазақ және әлем әдебиетінің байланысын нығайту жұмыстарына аса басымдық беріп келеді. Бүгінгі Алматыда өткен халықаралық ғылыми іс-шара соның айқын дәлелі. Көркем әдебиеттің негізін, жаңа әдебиеттің негізін қалаған жаңағы Міржақып Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаев, міне осыларменен қатар өмір сүрген, қатар қаламдас болған, үзеңгі жолдас болған Мұхтар Әуезов. Сондықтан да Мұхтар Әуезов алаштың аман қалған жалғыз тұяғы ғана емес, алаштың бүкіл әдеби дәстүрін қазақ топырағына әкеліп орнықтырған. Абай жолын жазу үшін ол көшпенділердің тағдырын жүрегімен қабылдау үлкен трагедияны қанша. Сондықтан Мұхтар Әуезов дәл осындай азамат болды. Ол ұлы тәрбиеші, ол ұлы енді бұл күрескер. Жиын соңында жазушының туындылары жаңартылған 5 кітаптың тұсауы кесілді. Олардың қатарында қырғыздың батырлық эпосы Манас, Әуезовтің оңтүстікке сапары және Америка әсерлері атты арнайы шығарылымдары бар. Ұлағат Арғын, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.